бағдарламасының топ 7 айдары сонымен қазақты 7 және 7 санда тұратын ерекшелігі тойдың. Дайын болсақ. Жетінші орында, яғни тойда баламен келу және бала шағамен. Көп мейрамханалардың құлақтарына алтын сырға, сыртына баламен келетін болсаң 5000 теңге айыппұл деп жазу керек. Алтыншы орында біз кейбір апаларымыз сөз бермейді де ренжиді. Кетіп бара жатып бір-біріне барып апаларымыз. Той онша өткен жоқ. Иә, онша өткен жоқ. Бесінші орында күнделікті жұма сайын көрілген тойдағы ағаларымыз. Келіп миын аштып, ана қанша айтсын, мына өлеңді ойындар. Мазаны алып отыратын ондай ағаларымыз да көп. Төртінші орын. Мысалы, қазіргі таңда көп тойларда марапатталып жатады. Ең аз сөйлеген кісіге қонаққа, ең көп сөйлеген қонаққа, сол сияқты жақсы билеген қонаққа деген марапат бар. Үшінші орында жастардың аяғы проблемасын көтерейік. Мысалы, сіз өзіңіз жас болғаныңызды ұмытып кеткенсіз. Мысалы, біздер жас болған кезде тұрасың, отырасың, ақырында отырып. Құрметті көрермендер, екінші орынға келіп те қалдық. Екінші орында бізде алатын бұл әйел келіншектер, апа жеңгелеріміздің бір шоуы. Қалта шоу. Ай, қыздар, қалта шоу дейді. Сонымен барлық қыздар, әйел келіншектер бір бөлмеге кіріп кетеді. Ай, хай, шу, базар, не болғанда өзің түсінесің. Ал, құрметті көрермендер, сіздер сұрайтын болсаңыздар, бірінші орында не деп? Әрбір той ол осы ассыз өтпейді. Ол яғни ет. Ет етке, сорпа бетке деп. Міне, құрметті көрермендер, қазақтың тойы осындай. Той көп болсын, уайым жоқ болсын, сіздермен болған мен әнші дос тек тойда кездесе берейік. Күнбастар үшін топ 7 айдары осымен тәмам. Келесі кездескенше күн нұрлы болсын.